ингаляция дегеніміз не ол ингаляция жасайтын арнайы аппараттар болады олар небулайзер деп аталады ол небулайзер аппараттар не үшін ойлап тапты бұл небулайзер аппараты жаңағы мен айтқан төменгі тыныс жолдарына яғни бронхтарға бронхиальды демікпе кезінде арнайы бронхтарды кеңейтетін препараттарды жеткізу үшін арналған яғни ингаляциялық аппараттар ол қабылдап жатқан жаңағы сұйықтықты төменгі тыныс жолдарына дейін жіберуі мүмкін. Спирт құрамында спиртті бар қандай да ерітінді болсын, ингаляциялық аппараттар арқылы мүлдем ингаляция алған дұрыс емес. Ол сізде жаңа кілегей қабатының күйігіне де алып келуі мүмкін. Ол өте зиян. Ал енді сілтілі жаңа содалы ингаляция, ол да сода арқылы ингаляция жасаған дұрыс емес. Енді пар деп айтады, көбінесе жаңа буымен демалып жатыр деп айтады. Енді шекті түрде буымен ғана тек демалуға да болады. Тікелей жаңа айтып отқан ауыз қуысына дезинфекциялық әсер болу үшін ғана. Енді олай парға қарағанда, буына қарағанда өзіңіз жай ғана сол ертінісімен шайған дұрыс. Ол ауызды шаю дәрігерлермен кеңес беріледі. Ал ингаляция арқылы олай шектен шығудың қажеті жоқ. Тіптен спирттерінділер мүлдем кеңес берілмейді. Олар тек қана зиян алып келеді.